Еуразиялық экономикалық одақта тауар таратудың ортақ желісін құру қажет. Сондай-ақ тауарлардың кедергісіз қозғалысын қамтамасыз ететін тетіктерді ұсыну керек. Мұндай пікірді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің онлайн отырысында айтты. Саммит Минск қаласына өтуі тиіс еді, бірақ коронавирус пандемиясына байланысты аталған жиын бүгін онлайн форматта өтті. Евразийского экономического союза. Одақтың мүдделік танытатын елдеріне тауар таратудың ортақ желісін құру мүмкіншілігін қарастыруды ұсынамын. Сонымен қатар одағымызға мүше мемлекеттерге бұл бастамаға инвесторлар, мердігерлер, пайдаланушылар ретінде белсенді қатысуды ұсынамын. Бүкіл әлемде дағдарыс жағдайында сатып алушы сұранысы төмендеп, кәсіпорындар жабылады, тарихи көлік байланыстар үзіледі. Мұндай кезде көлік логистикалық қызметтерді дамыту қажет. Елдеріміз географиялық тұрғыда оңтайлы орналасқан, алайда қолда бар әлеует әлі жүзеге асырылған жоқ. Бұл жұмыстар аясында біз ұлт үстілік тауар өткізу жүйесін құруға кірісіп кеттік. 2020 жылға қарай ол 24 көтерме тарату орталығынан тұратын болады.